14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Ассаламу алейкум, ардақты қазақ елі, армысыздар, қадірменді көрермен. Эфирде Емен жарқын бағдарламасы. Бүгін студиямызда қонақта Қазақстанның еңбек сіңірген әртісі Ғабит Мүсірепов атындағы Қазақ балалар және жасөспірімдер театрының актері Сағат Жылгелдиев ағамыз. Сағат аға, арнамызға қош келдіңіз. Рахмет. Біздің арнамызға келе жатқанда қазір қандай ойда болдыңыз аға? Мен ең біріншіде мені ағаларыңызды сыйлап, ескеріп шақырып жатқан үшін біріншіден алғысымды айтайын деп, екіншіден енді мынау атының өзі Емен жарқын, бір сөйлесейікші деген мақсатпен шақырып жатыр ғой деп, солай толқуменен бір жағы жақсы болған екен деген мақсатпен келіп отырмын. Бәрекелді. Актер болсам деген арманға бала кезден неге арттыңыз бе? Әлде бұл өмірдегі белгілі бір жағдайлар себеп болды ма оған? Біздің кезімізде мынау актердің өзі ол кезде білмеймін, ол кезде біз интернатта оқыдық ертеректе. Театрдың бар екенін естиміз дағы, мен ол саланы актерларды көрмеген бір жанның біреуімін. Интернатта оқыдық. Қызылорда облысы ар жағында, Жалағаш ауданы оның ар жағында Аққыр Саққоз деген ең түкпірдегі құмның ортасындағы ауыл. Бірақ мынау жырға, әнге көкірегіміз толы болатын. Өйткені менің әкем малшы болғанменен қисаларды айтатын, жырларды айтатын. Сол кешегі Балқашпай жыраулар, кешегі Мұзырап жыраулар біздің үйімізге келіп, жырлағанын талай көзіммен көрдім. Содан еліктеп сөйтіп жүрген кезде 70-ші жылы Қызылордаға Әуезов театрында актриса істейтін Мәнуар Абдуллина деген апамыз өтті. Сол кісі өнердің адамдарын таңдап атыр екен, соған ілігіп күні бүгінге дейін актерлік салада қызмет етіп жүрміз. 16 жасымда келдім. Біздің саламызда этюд деген бір дүние бар. Ол этюд деген не екенін өмірімде білмеушім. Соны этюд деген бұл актердің ең негізгі пісімілі деп жағы үйдің фундаментін құяды ғой. Сол сияқты актердің негізі фундаментін құяды. Этюдтен басталады екен. Қимылменен сөзсіз тек әрекетпен көрсетесіз. Мәселен, қойды қалай қырқу керек. Енді мен қойшының баласымын ғой. Болмаса тіптен жай алайық. Шайды қалай ішу керек, кішкентай қасықты қалай ұстау керек, әуелі шайға не салу керек, оны қанша салу керек, соның бәрі қимыл әрекетпенен жасайсыз. Жалпы енді мынау буын сабақтастығы болмай, ұстаздың алдын көрмей, өмірде де өнерде де өміршеңдік болмайды. Өзіңіз үлгі тұтқан, сізге жол көрсеткен осы ұстаздарыңыздың арасында кімді бөле жара айтар едіңіз аға? Менің шын мәнінде жаңа айтып кеттім, 16 жасымда келдім. Сол кезде мынау ол кісілер өтіп кетті, Қадыр Жетпісбаев деген режиссер болды. Сол кісі этюдтің не екенін жаңа айтқан үйретті. Режиссер болып талай театрларда істеді, Әкем театрында істеді, Ұйғыр театрында істеді, көп жерлерде істеді. Одан кейін ол кісіден кейінгі менің негізгі ұстазым, мен әуелі 2 жылдық студия бітірдім Әуезов театрынан, онда Александр Иванович Лакшин деген болды. Сол кісіден дәріс алдым. Одан кейін қомақты дәріс алуым ол біздің Хадиша анамыз Бөкеева, үлкен профессор, народный артист, союз лауреат бос премия. Одан кейін қасында жүрген Әшірбек Төребайұлы Сығайып деген кісі болды. Осы екі кісіден мен молынан өнерді сусындап, дәмін татып, қанып іштім өнердің саласын. Есімен сізді өзі баурады, өзіне тартты. Ең бірінші жарықтық өнердегі анамыз
күні бүгінге дейін менің жадымда қалғаны, жүрегімде сақталғаны шәкірттеріне әртіс болмаңдар, адам болыңдар. Адам болсаңдар, бәрі болады деуші еді. Хадиша Бөкеева. Сосын Хадиша Бөкеева анамыз жарықтық соншалық қарапайым болады. Сол кезде мүмкін бізді иілуге ыңғайлы ұлдар мен қыздарды ала білді, таңдай білді. Актер деген қауымның өзі, актер деген жандардың өзі икемді болу керек, сенгіш бала болу керек. Дедіңіз бе? Біздің алдымызда ғана мынау Тұңғышбай ағамыз бен Досхан тәрбиелеп шығарған ұстаз сол кісілер. Әшірбей ағамыздар. Айтып отырмын ғой. Сол жағына келген кезде күні бүгінге дейін біздің жүрегімізде сақталған осы бір қасиет. Әртіс болма, адам бол. Сол салып берген сара жолмен Құдайға шүкір келе жатырмыз. Сәл шегініс жасайтын болсақ, сіз енді жаңа ғана айттыңыз, бір ауданның Шалғайдағы ауылында дүниеге келдіңіз, сол жерде өстіңіз, ер жеттіңіз. Содан барып сол ауылдан анау кәдімгі Алматыдан бірақ шықтыңыз ғой енді. Алматы қандай әсер қалдырды алғашқы кезде? Бәке, бұл мен пойызбен келе шыққан кезде өмірімде тауды көрмеген баламын, құмның ішінде өскен. Таңертең пойыздың терезесіне бүйтіп қарасам, бұлт па, аспанда бірдеңе тұр. Соң қарайым бүйтіп, қара байырыма бұлт па, сөйтсем Алатау. Алатауды бірінші рет көріп, ой Алла тағалай, тауда осындай биік болады екен ғой деп, ең бірінші тауды көрдім. Тауды көріп таң қалдым. Мына жерде өмір сүріп жатқан адамдар не деген бақытты жандар. Мен Қызылқұмда. Бірақ Қызылқұмның да өзінің керемет бір ерекшеліктері бар. Көпшілік біле бермейтін нелер бар ғой енді. Берекесі, қызықтары бар кәдімгі. Ол жоқ, Қызылқұмның ішіндегі киіктердің өзі бөлек. Анау жүрген қояндары, қырғауылдары, түлкілері, оның тіптен бөлек. Ол әңгіме енді менің жас кезімде мен аңшылықпен де біраз айналыстым. Ол бөлек. Бірақ табиғатқа келген кезде қазір ойлайында жарықтық. Жер жәннаты Жетісу. Суы бал, топырағы май. Бұлай қарасаң, бүкіл әлем қызығатындай мықты жер. Бірінші рет сонда көрдім, тамсанып қарадық еді. Енді жаңағы Жетісу дегеннен шығады ғой енді. Актердің енді әрине абыройы ең алдымен оның ойнаған рөлінің, сомдаған кәдімгі кейіпкерінің сәтті шығуымен өлшенеді. Сіз Талдықорған театрында, Жетісу дегеннен шығып жатыр, Талдықорған театрында 20 жылдан астам қызмет еткен екенсіз. Дегенмен енді кез келген өнер иесі, сол кездегі өнердің ордасы болған Алматы сияқты театрда, сол Алматы сияқты театрда, сол театрдың қазанында қайнағанда енді жек көрмейді ғой, кем көрмейді. Осы Алматыға жолыңыз қалай түсті? 24 жыл жаңа ғана айттыңыз ғой, 24 жыл қызмет еттің деп, бір ширек ғасырдан кейін мысалы. Құдайға шүкір. Бұған ең бірінші анау 90 жылдары бір тоқырау уақыты болды ғой. Сол кездерде 94 жылы біз Талдықорғанда жаңа үйге көшкенбіз. Сол кезде 4 бөлмелі керемет үй, бірақ не ғаз болмады, не свет болмады. Сөйтіп жүрген кезде үлкен қызымыз мектепті бітіріп 96 жылы Алматыға оқуға түсетін болды. Содан өзі ана деген бәйек боп шырылдап бірінші сол айтты. Сағат, бала болса Алматыға түсіп атыр оқуға. Алматына барып бір көрейік ті. Сосын шыққаннан кейін Жібек айтты. Мүсіреп театрына барайық.
Ato сен мына жакта жумуштасың, мен үйдө болсам калай болот деп. Сол театрга келдик, театрга келсек, театрдын зам директору отур экен. Сосын бул кезде театрдын директору Доскан. Досекен кайда дебек? Казыр келип калат деп. Сол аузумду жийип болмайча келип Досекен келди. Эй, эмне кылып жүрсүңдөр? Ассалам, ого карап жүрсүңдөр. Эмне кылып жүрсүңдөр? Сосын Досекенге түшүндүрүп айттым, осындай, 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 осындай. Ой деп. Досекенге кызык кылат. Хадиша апамызга звондот. Хадиша апа, мына Сагат менен Жибек келип отур деп. Жумушка алабым керек мен, анан мындай деп. Аны жактан апам менен бирдеңе деп аткан болу керек. Бул кезде жарыктык шешемиз, өнөрдөгү шешемиз Әуезов театрында. Сонун менен анау мынау деген жок. Ал заявлениелериңди жазыңдар деди. Өтүнүчтөрүңүздү жазыңдар. Я жазыңдар деди. Сонун биз Жибек экебиз бир-бирибизге карайбыз. Жазсай, жазайык деп. Августтун 5-ми экен, 10-уна таман келдик 1 сентябрге. Жумушка келиңдер деди го. Сөйтүп аяк астынан нанымыз Мүсіреп театрынан буйрутуп, Досекеңин жаңы айттым го жана устазымыз бир го, өнөрдөгү устазымыз Хадиша Бөкөева Сагаев. Бүйрөгү сол жагынан бурган болуу керек. Бүйрөгү буруп, содан казыр күнү бүгүнгө дейин кеше келген сыякты, ооганда мынакей 21 жылдан 22 жылга кетип баратыр. Сиздер энди жаңагы Акан Сериде бириңиз Акан, экинчи бириңиз Актокту болуп ойнадыңыздар. Одан кийин Кара көздө жаңагы Сырым, Сырым менен Кара көз болуп ойнадыңыздар. Жамилада мен Данияр менен Жамила болуп күнү. Энди Асалготсоодо ол Катерина менен Петрушина. Мына жаңагы энди солардын ичиндеги бир шоктугу бийик коюлумдардын бири мына Естай Корлан деп ойлойбуз энди. Ондагы Естай менен Корландын несин сомдадыңыздар? Жалпы эле өзүңүздүн оюңузча өзүңүздүн бир сәт чыккан коюлумдарыңыз. Әрине осы қойылған соңғы дүние біздің табиғатымызға қаншама бейнелер ойнадық. Соның бәрі айналып келіп, жиынтықталып, осы Естай менен Қорланға келіп тоқтаған сияқты. Басында әрине мен қарсы болдым. Неге десеңіз, оқиғасы өте ауыр. Біз енді бұны тойымызға алдық қой, 60 жылдығымызға. Оған енді қалай болады екен деп едім. Жібек мені мойындатты. Сосын мен мойындадым. Оның үстіне қоюшы режиссердің өзі Ахманов деген жігіт еді. Ол да үлкен терін төкті. Сөйтіп үшеуміз бірігіп отырып, бір жақсы дүние келді. Оған мен ризамын. Неге десеңіз, оның да қаншама образдар жасаған, менің де қаншама образдар жасағанымыз келіп, жаратушы Алланың әміріменен үш жерде келіп тұйықталды. Одан біз жаман болған жоқпыз. Досхан Жолжақсыновтың сіздер туралы айтқан бір жылы пікір бар екен. Өзіңіз туралы мысалы Сағат дейді, бұл жалпы бір ішкі дүниесі бір толық, барынша кәдімгі мол жаңағы нені толтырып тұратын, сол жаңағы нені өзінің несін жаңағы сахнаны толтырып тұратын бір өзіндік бір ішкі дүниесі бар деп бір деген пікір айтқан екен. Жалпы енді бұның бәрі әрине үлкен дайындықпен келетін мүмкін, ішкі тәжірибемен келуі мүмкін. Яғни образды сомдау үшін, рөлді ойнау үшін оған бір сіздер өз басыңыз мысалы қалай дайындаласыз? Мен қазір кітаптан да аламын, бірақ көбінде қазіргі кезде мен өмірден көп аламын. Қазіргі өмір ойнақтайтын өмір емес. Қазір есіңді қазір жинап, етек жеңіңді қазір жинап отыратын тап тұйнақтай жүрмесеңіз, қазіргі өмір шайнап бірақ жұтатын өмір. Сол жұтылмау үшін тыраштанып еңбек етуің керек, оқуың керек, өмірде болып жатқандарын тоқуың керек. Босаң суды көтермейді дейсіз ғой. Босаң суды көтермейді. Босаң сейтін кездер өтті, жүрдік, өзін таныстырып жүрдік. Қазір кезде олай жасауға болмайды. Соның бәрі жүрегіңізге келіп ұялайды. Соның келесінде сол дүниенің бәрін не істейсің?
ана ойнайын деп жатқан рөліңе саласың. Мен баяғыда ойлаушым 70-жылы, мен сол кезде армандайтын, сол арманым орындалды. Армандайтын, шіркін-ай, мына Алматыда қазақтар көп жүріп, тойларда алғы қазақтардың тойы болып жатса деп. Ол орындалды енді. Қазақтар Құдайға шүкір көп. Тойларда да қазір дүрілдетіп жатқан қазақтар. Той десең, той, қазақ десең, қазақ бәрі бар дейсіз ғой. Құдайға шүкір, бәрі бар. А бірақ жаңағы жағына келген кезде ренжисің. Енді бір кем дүние ғой. Енді. Мынау жасы егде тартқан актерлардың өмірі туралы бір өмірін екі кезеңге бөлуге болады деп ойлаймын. Біріншісі ол тәуелсіздікке дейінгі ойнаған кезі, екіншісі тәуелсіздік алғаннан кейінгі ойнаған жылдары. Мысалы, өзіңіз мысалы осы сол 90-шы жылдардан кейінгі ойнаған рөлдеріңізді осы ерекшелікті дейміз ба, осы өзгерістерді қаншалықты сезіне алдыңыз және оны өзіңіздің күнделікті мынау сомдап жүрген рөлдеріңізде ойнап жатқан кәдімгі кейіпкерлеріңіздің несінде өмірінде пайдаланып жүрсіз? Мынау жақсы сұрақ. Бізде Қозы көрпешті, ғабең Қозы көрпеш Баян Сұлуын бір керемет режиссеріміз жарықтық. Дүниеден өтті. Жанат Қажиев деген. Білеміз. Баяғыда Жезқазғанда жұмыс істеді. Арқада жұмыс істеді Арқалық театрын. Баяғыда Арқалық театрын дүрлеткен сол. Сонда мен жаңа айтып отырмын ғой. Кезінде Қозыны ойнаған бал едім. Қазір Қарабайды ойнап жүрмін. Сонда Қарабайды ойнаған кезде енді не қалай алу керек оны? Қалай шешімге бару керек? Баяғы Адырсағаларым ойнаған Қарабайлар ғой енді. Қалай ойнау керек, қалай бару керек образға. Сол кезде Жәкеңнің маған айтқаны Қажиевтің. Маған айтады. Маған айтады, ей, жаман күйеу дейтін жарықтық. Өзімде жандостың жігіті ғой. Ей, жаман күйеу. Мынаны бізде жаңа рөлге дайындалған кезде бұл кім, қалай бәрін жазасың ғой. Жазып. Соған жазып әкелесің, тағы ойланшы дейді. Сол бір күн айтты ғой, бұл деді, давай сен қазір ойла, аспаннан іштің алма дейді бұл. Бұл қазіргі бизнеспен айналып жүргендер бар ғой дейді. Малмен. Қарабай ол ақымақ емес. Ол малмен өсті. Ол қарақымбасының қамын өліп жүр ғой. Ол да бизнесмен бұл. Сол кездегі бизнесменнің біреуі сол Қарабай. Сондықтан солай бар образға деп. Рас па? Ұстайтын жері тауып берді маған. Шешімін, образдың. Мен соны менен жайлап-жайлап кірісе бастадым. Жалпы өзі, актерлардың өзі екі түрлі болады негізі. Біреулер режиссердің актері болады. Біреулер өзі актер болады. А мен шын мәніне келген кезде мен өзім режиссердің актерімін. Мен режиссерға болмысымды берем, сосын айтқанына сенем. Сонда сіздің бір образдан бір образыңыздың арасында айырмашылықты сезесіз. Әйтпесе өзіңіздің неңізбен кетіп қалсаңыз, бір планға кетіп қалуыңыз мүмкін. Көрдіңіз ба? Режиссер деген ол сыншы ғой. Сіз байқамаған нәрсені байқап отырып, сосын сізді бүкіл ол Қарабайдың ғана образын ойламайды, бүкіл спектакльдің образын ойлап отырады да, сізді сол спектакльдің ішіне жаңағы кірпіш сияқты қалайды өзі. Сөйтіп үлкен дүние шығарады режиссер. Осы жағына келгенде мен Қарабайды қазіргі уақытпен алып ойнадым. Енді мынау Сағат аға 40 жылдан астам, 44 жыл дейміз ба, енді осы бір салада, бір саланың пұшпағын елеп келе жатсыз, сол қазанында қайнап келе жатсыз. Осы мәселе актерді жалпы жалықтырмай ма? Сіздің өзіңіздің бір сондай бір осы салаңызды өзгерткіңіз келген тұстар болған жоқ па өміріңізде? Мен енді басқа бір арнаға бір түскіңіз келген ойлар болған жоқ па? Сондайлық болған жоқ. Өйткені мен өзі етікті де жақсы тігем. Аяққа киіп жүрген етікті мен магазиннен аламын да, бәрін қайтадан өзім тігіп шығам. Ол да бір өнердің бірі. Оны көбісі біле бермейді, бірақ мен күні бүгінге дейін сонымен айналысам.
Енді әрине. Өз етіктеріңізді ғана тігесіз бе? Әлде балашағам немерелерімнің етігін тігемін. Бір басқалардың да бір несін жаңа сұраныс түсіп жатады. Ол енді ертеректе ана біздің Сәулебек Асылханов деген қазір Астанада жігіт болды режиссер Талдықорғанда. Сол сағат сені етік тігеді дейді. Деп, "Мен тігемін" деді. Сонда балам деп, "Әкел мен жасап қатырып берейін" деп. Есімде тігіп берген. Сонда айтады, "Мә, сен мамандықты тастайтын болсаң, етікші болатын түрің бар ғой" деп. Бүгінгі әңгімемізде сіз алғашқы сәттен бастап Алланы жиі ауызға алып жатырсыз ғой енді. Өмірдің жалпы өмірдің ең үлкен байлығы ол иман байлығы екенін бекіні баршамызға белгілі. Өзіңіздің бір мынау 60-тан асқан жасыңызда бір ой жүгіртіп осы мәселелерге толғанған кездеріңіз болды маға? Болды. Болғанда қандай болды. Аллаға шүкір деп айтайын. Намазға жығыла қойған жоқпын, өтірік айтпайын. Құран оқимын. Бәрекелді. Біраз жыл болды, 10 жылдан асып кетті, ораза ұстайым. Өстіп жүрген, алдыңызға келіп отырған пенденің біреуімін. Бәрекелді. Енді жалпы мынау Алла берген қабілеттің адам бойында тұншығып қалмау үшін не істеу керек, не керек деп ойлайсыз? Тұншығып қалмау үшін шама келсе, әрине шәкірт тәрбиелеуге тырысу керек. Бойындағы дүниені беру үшін. Тұншығып қалмау үшін оны шама келсе, іште сақтамай сыртқа шығара білу керек деп ойлаймын өзім. Жұмыс істемеген пышақты тот басады дейді. Мысалы, кесіп тұрмаған пышақты тот басады дейді. Яғни бұл жерде енді біліммен бірге жаңағы талап, әрине талаппен бірге білім де керек, яғни ұштап тұру керек, жанып тұру керек кәдімгі өзінің несі деп. Жалпы өмірде болсын, өнерде болсын, қандай биікке жетсек те алдымен енді Аллаға, одан кейін ата-анамызға, сол жаңағы анау ауылдағы көнекөз қарияларға қарыздармыз. Сіздің енді өз ауылыңызда сол жаңағы ортада алтын бесік ауылдан алған өнегеңіз қандай болды? Менің өнегім әкем жарықтық айтушы еді, ертерек өмірден озып кетті. 54 жасында, 53-тен 54 жасында кетіп басқан кезі кетті өмірде. Сол әкем өте қарапайым кісі болды. Мінезде қаталдау болды. Мені қатты ұстады. Менің мінезім сәл шатақтау болып өстім. Сосын балам дейтін ылғи. Біреудің ала жібін аттама. Сосын не істесең де бір кәсіппенен жаса. Ана жұмыстың басын бір шалып, мына жұмыстың басын бір шалма. Осы өзің таңдадың ба осы мамандықты? Соныменен сен өсесің, соныменен өнесің деп. Шешем жарықтықты айтып отырады. Балам деп. Сол тәртіппен келе жатырмыз, Құдайға шүкір. Сосын әрине ортаға да байланысты. Ортаға байланысты. Мен жаңа кейде өкпелеп, жастарға өкпелейтінім, жастардың ортасына да байланысты. Қазір енді біздің ортамыз, қалай біз басқаша өмір сүруіміз мүмкін, мүмкін емес. Өткен неге десеңіз, театр деген ол өнердің нағыз саф алтын дүниесінің ордасы. Көп кісілер анаураға келген кезде өнеге алуға, бірдеңе алуға келеді, жан дүниесін байытуға келеді. Сөзге келіп кәдімгідей жылайды, күледі. Ал сол күйді сіз көрермендерге беріп отырып, өзіңіз басқа бір тірлік жасап жүрсеңіз, Құдай сақтасын әрине. Олай не олай бола бермейді. Сондықтан біз осы біздің салада жүрген жандардың бәрінің бойында осы бір қасиеттер бар. Кезінде енді мынау театр актерлары, сосын жаңа кино актері, театр актері болып екіге бөлініп жатады ғой енді. Бірақ енді соңғы кезде осының екі ортасы бір жақындаған сияқты да.
Яғни мұрат театр актерларына деген сұраныс, түрлі жаңа театр кино режиссерлеріне деген сұраныс бар. Өзіңізге сондай бір ұсыныстар бар ма? Қандай киноларға түстіңіз, немесе қандай киноларға түсуге ұсыныс жасап жатыр жалпы? Менің негізгі бірінші сериал дейді енді оны, сериал дейді. Бірінші менің түскен сериалым Әке серті. Бір жағынан енді біздің енді мына облыста жүрген актерлар бар. Обалақ. Мен кейде ойлаймын, мына кейбір режиссерлар шіркін облыстық театрлардан іздесе екен деп. Енді білмеймін ғой, енді олар өздерінде олар. Мен бірінші түскен сол жаңа сериалым Әке сертіндегі екі образ болды. Мен екеуінде өзім ойнадым. Кейде ойлаймын, Құдайға шүкір Алматыға келгеннен кейін мен енді былай шақырғанда жаста келген жоқпын, жасым өтіңкіреп кеткенде қалай болады екен деп келген, бірақ жаман емес, жаман емес. Өткенде мына Болат Қалымбеттің Талан деген фильмінде жаман емес, бір ортан қол жақсы бейнен ойнадым. Смағұл Елібаевтың өзінің жазған бір дүниесі бар, көркем фильм құрылсын, бұнда да ойнадым. Жақында 32 жылғы ашаршылық туралы түсіріп алды. Фильм художественный фильм түсіріп жатыр. Онда да бір жақсы ауылдың ақсақалын ойнаймын. Енді оның бәрі былай жеткен кезде бұйрыққа байланысты. Мына Россияның мықтылығы сонда, олар көшеден біреулерді әкеліп киноға түсірмейді. Олар таза актерларды пайдаланады. Біздің жау өзің айтқандай, жаңағыдай кино актерлары менен театр актерларын қазіргі кезде жақсы пайдаланып отыр, бірдей пайдаланып отыр. Жалпы кинода ойнау мен театрда ойнаудың қандай айырмашылықтары бар? Айырмашылығы бар. Айырмашылығы бар. Бізде театрда 500 адам отырады. Алдыңғы рядта отырғандар сіздің жанарыңызды көре алады. 7-10 қатардан әрі қарай сіздің жанарыңызды көре алмайды. Актердің ең бірінші құралы ол сөз. Өзіңіздің ойыңызды сөз арқылы жеткізуіңіз керек. Оо, соңғы отырған көрерменге естімей қалса, жыбыр-жыбыр басталады. Не деп отыр? Не айтып отыр? Не болып қалды деп жан жағынан сұрайды. Ол ең бірінші актердің құралы. Әдепкерлерде енді сериалға түсе көйді. Қарапайым сөйлеңіздер деп, қарапайым сөйлеңіз деп сөйтіп жазатын болады. Ондай бар, ерекшеліктер бар. А мына кино актерлардың көбісі қазір сериалға түсе алмай қалып жатыр. Маған білмеймін, актерлармен сөйлесем, өйткені сериалдарда құлаш-құлаш мынандай монолог сөздер береді. А кинода ондай сөздер жоқ. Екі ауыз сөзбен кинода айтасыз ойыңызды. А сериалдарда бізге, біз енді Ақан серін ойнап жүрген, Біржанды ойнап жүрген, кешегі Ырысқұлды ойнап жүрген, Момышұлын ойнап жүрген жігіттерге тәйір 2-3 бетіңді бір жаттап алу керек дегенмес дейсің. Иә, дегенмес. Бәрекелді. Енді мынау бүгінгі жасыңыздан, бүгінгі шыққан биіктеріңізден өзің кейінге бір мойын бұрып қарайтын болсаңыз, нені бір дұрыс жасамадым деген, немесе бір болады ғой, енді адам болғаннан кейін, пенде болғаннан кейін бір әттеген-ай деген бір ойлар болмай тұрмайды енді. Бір кем дүние ғой. Сондай бір ойлар мазалаған кездер бар ма? Бар. Дей тұрғанмен қазіргі кезде өміріме ризамын, Құдайға шүкір. Әрине адамда болады енді. Құдайға шүкір, жаңағы кейбір өкініштерім қазір. Ол енді дүниеге қатысты ойлар ғой енді. Сол кейбір әттегенай дүниеге қатысты ойлар ғой. Әттегенайларымның өзі қазір орнында келіп жатыр. Енді адам баласы үшін, пенде үшін әрине ол тіршілік болғаннан кейін тіршіліктің де бір кәдімгі өзінің бір нелері болады ғой. Игіліктерін адам пайдаланғысы келеді. Дегенмен енді адам үшін, әсіресе осы өнер саласындағы адам үшін рухани дүниеден артық ештеңе жоқ деп ойлаймыз енді. Әрине ғой. Аллаға шүкір абыройсыз емессіз. Енді осы 40 жылдан астам осы бір салада, бір өнер деген кәдімгі үлкен бір кәдімгі шаңырақта қызмет етіп келе жатсыз. Соның бір уығы болып, анау сол 40 жылдан астам уақыт бұрын шаншылған Сағат Жылгелдиев деген актер бүгінде енді үлкен кәдімгі өзгеге, жастарға үлгі болатын үлкен аға актерсіз бүгінде.
Алла сізге енді бүгінгі әңгімеңіз үшін Алла разы болсын дейміз. Үлкен рахметіміз айтамыз. Алла қуат берсін. Әлі де болса шығармашылық табыс тілейміз. Амин. Құрметті көрермен, осымен бүгінгі хабарымыз өзінің мәресіне жетті. Бүгін студиямызда қонақта болған Қазақстанның еңбек сіңірген артисі Ғабит Мүсірепов атындағы Қазақ балалар және жасөспірімдер театрының актері Сағат Жылгелдиев. Еліміз тыныш, еңсеміз биік болғай. Амин.